Жас ғалымдарға әлеуметтік көмек көрсету және білімін жетілдіру әдістері. Дәл осындай тақырыппен сарапшылардың көшпелі дөңгелек үстел мәжілісі өтті. Жиында ғалымдардың білімін жетілдіру, сонымен қатар отандық ғылым саласының даму жөнінде сөз қозғалды. Негізгі бағыт ғылымды қаржыландыру, жас ғалымдарға әлеуметтік көмек көрсету, оқу-тәрбие процесін қолдау және ғылыми қызмет үшін қолайлы жағдай жасау маңызды. Осылай деген журналист Ғалия Бану Төлегенқызы ғылымды дамыту мәселелеріне тоқталды. Алдыменен жас ғалымдарға қаржылық қолдау көрсету керек деп ойлаймын. Өйткені материалдар қаржыландыру үшін оларға стипендиялар, гранттар, субсидиялар берілсе, одан кейін жас ғалымдарға тұрғын үй мен оларға жеңілдіктер, яғни қолжетімді баспанамен қамтамасыз ету және жеңілдетілген несиелер немесе салықтан босату сияқты жеңілдіктер қарастырылса. Одан бөлек сарапшылар жас ғалымдардың біліктілігін арттыру және олардың кәсіби шеберлігін дамыту мақсатында семинарлар, тренингтер және конференцияларды жиі ұйымдастыруды ұсынды. Сондай-ақ кеңес беру қызметтері іске қосылу қажеттілігін де ескерді. Мемлекет ғалымдарға қолдау көрсету керек, әлбетте. Бірақтан мемлекет маған не береді деп емес, мен де мемлекетке мен не бере аламын деп те сондай мақсатты өмір сүру керек қой деп ойлаймын. Өйткені алма піс аузыма түс деп жататын кез емес. Абай атамызға да ешкім гонорар төлеген жоқ, ешкім басына жаңадай пәтер беріп, астына көлік мінгізіп қойған жоқ. Ол кісі де сол құсадан ұлтын ұшпаққа шығарам деп ғылыммен айналысты былайша айтқан кезде. Сондықтан менің айтқым келіп отырғаны, яғни сол сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан дегендей, мемлекетке осы ғылымға үлес қосамын деген адамға біздің елімізде атқарар жұмыс шаш етектен. Қазіргі кезде ғылыми жобалардың үштен бірін жас ғалымдар орындап жатыр, дейді мамандар. Бұл үлкен әлеует, яғни бұл қазіргі кезде жас ғалымдар жетекші ғалымдармен терезесі тең зерттеу жұмысына қабілетті екендігін көрсетеді. Ұлжан Дадан, Рулан Рүстемов, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.